Үндістанның Дели қаласында көлік қозғалысына 5 күндік шектеу қойылды. Оған сейілмей тұрған көк түтін себеп. Енді жүргізушілер темір тұлпарларының жұп, не тақ нөміріне қарай кезек-кезек жүретін болады. Десе де бұл ереженің рикшалар мен жоғары лауазымды мемлекеттік қызметкерлерге қатысы жоқ. Шаһардың экологиялық жағдайын жақсарту үшін 14-ші қарашаға дейін қандай да бір құрылыс жұмыстарын жүргізуге де тыйым салынды. Айта кеткен жөн, Делиде көк түтіннің тұмшалағанына бірнеше күн болды. Ауадағы зиянды заттар мөлшері рұқсат етілген көрсеткіштен айтарлықтай асып кеткен. Жергілікті билік бұл көрші өңір фермерлерінің ісі дейді. Өйткені жылдың осы мезгілінде шаруалар масақ өртейді екен. Бұған дейін мұндағы бастауыш сыныптарда сабақ тоқтатылып, әуе қатынасы да тежелген еді. Ал қала басшылығы тұрғындарға мүмкіндігінше сыртқа шықпауға кеңес беріп отыр. Тыныс алуымыз қиындап кетті. Көбісінің көздері қызарған, денсаулығына шағымданған халық көбейді. Бұл жолғы жағдай әлдеқайда күрделі деп естідім. Түтін ең алдымен тыныс алу жолдары ауыратын науқастар үшін қауіпті. Жүрегі сырқат жандарда сақ болғаны жөн.